Да, бүгін ыыы ә, не туралы сөйлесеміз бизнес туралы көбінесе сөйлесейік иә жарайды қалай дамыдың қызықтарың бәрін айта берсейші дамығанда енді ол бағанағы нөльден басаса ә. үйде отырып кітап оқығаннан басқа сразу ашылмайды ғой сұрақ иә айналып айналып келеміз ғой ары қарай шықтық дегенде. иә ал ыы саламатсыздар құрметті біздің көрермендер бүгін бізде қонақта м колледжіміздің түлегі фазыл бауырымыз қош келдің қажеке қош болдық жұмыстан айырылып жігіттерге тастап келдіңіз иә соан сәл халыққа болатын болса может келейік көрейік иә өте пайдалы болады өйткені екеуміз бірнеше рет сөйлескен кезде өзіңнің тарихынды айтып берген кезде таңғалып қалдым да таңқалатындай жағдай бар енді ол туралы қазір асықпай айтамыз ыіі сен колледжді қай жылы бітірдің так екі мың бітірдік мхм мхм қай мамандықты банк ісі мамандығы ғой қазір ондай мамандық жоқ қой сіздердің мамандықтарыңыз вообще жоқ қой негізі вообще жоқдес соңғы мамандық біз болдық қой сосын не оқыдың одан кейін ыыы казгу механика және математика факультетіне механикаға түстік мхм технический факультетке кетіпсің ғой иә иә сұлтан оқитын сіздерден сол бізден жоғары оқитын ол кісі сол жаққа түстік сол жақта оқыдық төрт жыл бітіріп сосын төрт жылдан кейін енді параллельно бизнес басталып кетті бізде сонымен университетте тыныш жүрмейсіздер ғой нәрсе істеу керек деп андай ғой колледжден шыққаннан кейін екі жас төмендермен оқығаннан кейін бізде енді құдай өз ә өз өзі кешірсін бірақ тәкаппарлық пайда болды я выше этого деп па мыналар кімдер мен кіммін деп где я где они өңкей шиголдар ғой деген сияқты болды да мына жерде отырып аа қойшы бұлармен неғылмай ақ қояйын дедім да сосын бір пайдалы бірдеңеге сәл не ғылайық мхм все равно неміз қандай өмірдегі мақсатымыз қандай деген бір нелер болды да мхм все равно мен механик болмаймын ғой деген сияқты ғой иә грант болған үшін түсіп кеткен шығарсыздар иә грант болғанүшн түсіп кт ол кезде бәрінің несі ғойнегізі мынандай біз негізі астанаға түскіміз келген астанада бір пландар болған бірақ болмай қалды да соңғы таңдағанымызға түстік түскіміз келмеді үйдегілерге айттым оқымаймын дедім жұмыс істеймін дедім десем жоқ болмайды деді жоғары білім болмаса болмайды деп бірақ енді үйдегілерге сол үшін де рахмет айтамыз өйткені м жоғарғы білім деген андай ғой жоғарғы оқу орны ол саған білім диплом бермесе де бір ыыы искусственный ой искусственный деп май жаңағы не береді де жаңағыдай бір интеллект жағынан дамисың да иә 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 универқ органично дамисың да органично иә универ оқымағанмен оқыған адамның ыыы өмірдегі способность уже екі түрлі да мм hmm, мынау so, өте, hmm. өте маңызды ақпарат болып жатыр yeah, okay. көп балалар бізде енді қазір колледжде ойланады ғой ба оқмайын ба жұмыс істей берейін ба деген секілді ол oh, <goor> диплом үшін емес чисто орта үшін оқу керек та да? hmm. өмірге бір дайындық қой былайша айтқан кезде yeah, yeah. иә иә өйткені простой пример сессияға дайындаласың достарыңнан көшіресің иә жолдарын табасың пор қолданып үйренесің универден шығайын деп қаласың андай профессорлармен сөз жүргізесің десе уже қалай жүргізу керек уже үйренесің да бір рет болмайды екі рет болмайды бірақ сен универ бітіргенде иә келіссөз жүргізуге уже дайынсың да уже иә оқымасаң оның бәрін сен каждый неден өтесің каждый өткенің ол былайша айтқанда минус қой ауыр тиеді ауыр тиеді одан кейін бизнестің тілімен айтқанда потеря ғой былай yeah, yeah. да, потенциальный клиент бір миллионға договор жасайын деп жатыр сен оны бұзып алдың yeah, yeah. да иә иә минус бір миллион деп есептейсің да и yeah. ана жерде ондай сенде валюта жоқ та рахат иә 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 ана нелер болады ғой көп ұсынады жаңағы трейдинговый компаниялар иә yeah. басында үйретеміз сізді жаңағы бір виртуальный ақшамен виртуальный ақша <laughs> сол сияқты да ана жерде yeah. виртуально ойнайсың өзіңді дамытып дамытып аласың да универ бітірген кезде сен уже былайша айтқанда уже океанға дайын боласың да иә иә акула бар екен білесің ол жақта деген сияқты ғой осы туралы мен әрдайым айтамын да университет как полигон ыыы ә, мысалға армияда солдаттар дайындалады ғой соғысқа соғыста бағанағындай ошибка несі жоқ қой не прощается же ошибка сен өліп қаласың да грубо говоря оқ тиеді ал университет ол как полигон секілді полигонда мысалға резинный оқпен немесе оқсыз да тренировка жасайды ғой yani, иә сразу соғысқа барма сразу да, соғысқа бармайды дайындығы болса кішкене жеңіл болады ғой иә и университет именно сондай полигон да дайындыққа mm. үлкен өмірге дайындық и бағанағы сіздің айтқан сөзіңіз mm -hmm. кез келген ошибка ол жерде қатты жазаланбайды да mm. кешіріле береді сен тағы да істейберсең болады тағы да ошибка істеп үйреніп үйренп үреніп үлкен өміре шыққанда кішкене болсын дайын болып шығасың деп айтамын да мен То, сол үшін сіз короче вы за универ yeah, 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 да иә университет оқыған дұрыс келісемін кейбіреулер асығып жатады да мен бай бай бірден байып кетейінші бірден жұмыс істей берейінші деп ол асығудың қажеті жоқ мне кажется негізі жалпы мынандай ғой байлықта да мынандай мен өткенде бір өзім кішігірім статистикамды жасап көрдім да ах жалпы байлардың списогін жасап ше мхм ыыы негізі бұрыннан бізде андай түсінік бар ғой сен беске оқып не қыласың все равно двойчниктарға жұмыс жасайсың дейді да солар бастық болады сен барып біліміңді солар қолданады сенің де трочниктер двоечниктер yeah. иә сондай бір түсінік бар ғой иә yeah. бәрімізде ол нәрсе бірақ қарасаң ыыы ә, жаңағы двочниктер бар сондай өмірде ол заңдылық та жаңағыдай жақсы оқыған қанша старсты болған жаңағыдай отличник болған кісілердің да барлығы жаңағыдай барып двоечниктерге жұмыс істеп жүр иә yeah, иә yeah, yeah. бірақ двочниктердің капиталын есептесең жүз мың доллардан аспайды а асқандарды да есептесең олардың бәрі жоғары білімі бар өйткені олар белгілі бір андай заңдылыққа мысалы бір затты тастап жіберсең құлайды иә yeah, сол yeah. заңдылыққа бағынған нәрсе да олар иә yeah, иә yeah. сонымен істеді а дальше уже білім керек та иә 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 құлаған нәрсен сәл бір жел қойып вентилятор қойсаң сәл ары деген сияқты ииәтар бар ғой уже физикада сол сияқты жана бизнестің де нені де заңдылықтарын уже үйрену керек білу керек сондай ма, не сәт келген кезде ол кісілер уже тоқтап қалады екен да сол нәрсе hmm. олар оны аса алмайды и олар оны оқу керек екен де қатты не қылмайды түсінбейді екен да hmm. мм өмірдегі бір жеттім деген сияқты ғой yeah, yeah. иә деген осы екен деген сияқты одан жақсы істеп жатқандар значит олардың көкежәкесі мықты болды деген сияқты оправдание табып жүре ма <laughs> сөйіп сондай дат осыған да шүкір дейді иә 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 сөйтіп қалып қалады екен ал одан жоғары форбстегі кісілет, әлемдегі қарасаң бәрінде негізі білім болған ол жаңағы универді оқымағаныменен жанада платный жаңағыдай mba деген сияқты бірдеңелерді оқып алған да иә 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 ол барлық салада бүйтіп қарасаңыз сондай бар екен yeah, ол несі ол өте мықты негізі келісемін сөйтіп университеттестер университетке бірнәрсе бізді... істейік деген идея что то делать то надо делать иә yeah, сөйтіп жүрдік енді біз колледжде оқуа жүрген бізде димаш деген досым бар мхм mm -hmm. сол екеуміз случайным образом анандай бір неге түсіп кеткенбіз бейбіт ағай деген бар танысаңыздар сол кісі кимек бітіріп келген сәл енді басқаша өмірді көріп келген ғой иә yeah. айтып жаңағыдай бренд бук жасайық колледжге жаңағыдай не жасайық мхм mm -hmm. хендбук жасайық колледжге кітаптар болсын елдер көрсін оқысын осындай жерде білсін деген жақсы ниеті yeah. болды да ол кісінің и бізге ұсынады ғой соны осындай жасайық деп біз білмейміз бірақ енді сәл кішкене жақынымыздығымыз бар ғой айтиға неге фотошопқа деген сияқт фотошопқа соны байқ компьютерге үйреніңдер осыны деді сөйті да де бір екі білетін кісілерді айтты олар үйретіп берді бір ай ма біз тупа отырып үйрендік те соны сабақтан бос уақыттарымызда не қызық болды бізге проект жасадық жаңағы корл дро фотошоп деген екеуміз колледж бітіргенде жақсы меңгеріп шықтық та да. мхм сол навык болды сосын біз ойладық дизайнер боламыз ау деген сияқты сондай ше өйткені Не, жұмыс дизайнер бола саламыз деген сияқты ша yeah. алматыға бардық сөйтіп енді ана навык қалып кеткен кейбір кісілер танитын кісілер айтады мынандай жасап берші мынандай жасап берші деп жүреді мхм uh и -huh. группада бір досым болды бар ғой енді әлі де сол кісі айтады ыыы uh -huh. мен сізге ұқсайтын бір кісіні танимын дейді да тоже uh -huh. осындай бір кәсіппен бірдеңемен айналысып жүреді давай таныстырайық та сіздерді давай сол кісі таныстырады бізді сөйтсек мен жаңағыдай дизайн сондай нәрселерге қызығып жүрмін ол кісі ыыы сайт жасауға қызығып жүр екен да мхм давай бірігейік сайт жасайық деді сөйтсем ол кісі уже команда жинап жатыр екен ол да студент қой бірақ иә студент иә біз yeah. екі жас жоғары оқыған yeah. ол үшінші курс мен бірінші курс арамыз кішкене опытныйлау у студент иә жасымыз бір ғой а жасымыз бір ғой бірақ ерт жыл кейін оқығанбыз ғой иә иә yeah, yeah. сонымен нормально не болып кетті да уже иә иә контакт нормально болып кетті и сөйтеміз сонымен төрт жігіт бірігенбіз кішігірім не жасаймыз сайт жасап бастаймыз өзімізді бір фирмамыз компаниямыз деп бастаймыз мхм клиенттерден заказдар келе бастайды бір заказ екі заказ бір жыл нормально болады бірақ ақша аздау әлі жетпейді енді стипендияң бар бірақ оны алғашқы алты ай алдың да сосын құлап қалғансың одан кейін ан несі бар негізі қатты оқымасаң қиын да ана жерде иә иәтамзубритьнано иә оған қойшы деймін ғой жартылай оқып былай былай жүрмей бір жақты бола салайық так и так оқып қатырып қатып болып жоқпыз ғой деп да ше сөйттік сабақты сәл бір жаққа ысырып қойдық та бизнеске кірдік бірақ сабақта андай болды менде енді сабақты ысырып қойғанда да өзіңе бір сенімділік болады да содан кейін ысырасың да оны ше өйкені экзаменге дайындығым деген сияқты иә мен бірінші барған кезде мехматта механика математика факультеті ғой мхм ол жерге основном түсетіндер енді алматыда физмат школалары көп мастныйлар yeah. көп республиканский бар сол жақтан түседі екен да mm. и ол мощный мощный жігіттер түседі ғой иә ол кісілердің барлығы ыыы ә, он он бірінші кластың темасын бітіріп даже бірінші курстың темасын оқып қояды екен иә иә маа жүріп углубленны ғой иә келеді мұғалім бір задача береді шақ тастайды интеграл ғой бүйтіп ана жақсы фигурный жақша сияқты бір ақ жағы бар иә сөйіп беріп жатыр да мен колледжге тоғыздан кейін түскесін тоғыздан кейін математика жоқ лимит интеграл білмейсің нтға дайындалатын кезде айтты екі ақ сұрақ келеді оны оқымай ақ қояын <laughs> сөйті те он, оны вообще оқымағанбыз сөйтеміз ана түсінбеймін ғой жақшаның екінші жағы қайда интеграл беріп жатыр ғой иә үстіне кішкентай жазып қойған астына жазып қойғанлимиттерін жазып қойған оны түсінбейсің ана жарда мә деп колледжді өтірік өтіп кеткенсіңдер ғой өткен ғой негізі өтік қой бәрін өткен де бүйтіп өтірік все равно не қыласың ғой сендер банкирсіңдер ғой деп өтіп кеткен ғой иә и содан жаман қатты қиналдым сөйтіп сөйтіп отырамын бір кезде мені тақтаға шығарады ғо клоун болғансың ғой клоун бірдеңе жазсаң бүкіл аудитория у еіп күледі мұғалім мазақтайды общем ана жерде қарабет болдық қой сол отырып алып екі дейді осындай адамдар қайтып түседі мематқа дейді ана жерде жаман намысыңа тиеді ғой сөйтіп айтып айтып тастадыйт бір ай жүргенсің ғой ммөй келесі жолы оқып келді ма деп ойлайды да қайтатан шығарады енді фундамент болмағаннан кейін білмейсің анаы қайттан тура сондайқайта сценарий вобщем клоун бола берді бола берді сосын бір кезде уже октябрь ма жақындап келе жатыр сол кезде құрбан айт болды құрбан айт ана суббота воскресенье кі түсіп қалды да үш күн ба төрт күн қатарынан демалыс болып кетті ә. үш күн ойдым соған сөйтіп үш күн демалыс болды ал мен сабақтан қалып келе жатырмын анау баллмен есептейді да иә yeah. балонский система yeah. и мен баллым андай аз да елдер проходной отыз алу керек менде әлі тоғыз ба сондайда жестко қылып <рес> кеттісіз уже ана жерде бір екі ақ апта қалған ғой аха бірінші аттестация бітейін деп жатыр да иә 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 рубежка бітейін деп жатыр е не істеймін деп жаңағы не басталды құрбан айттың демалысы басталды ол кезде ана ә, абая правдада не болатын жатақхана болатын бұрынғы сдудың иә yeah. сол жерде тұрғанбыз мхм mm -hmm. и бір бөлме бар жаңағы сабақ оқуға арнап қойған сол жерге кірем нені тапсырмалар демедович деген кітап бар чисто есептердің несі да задачалар ана анақты, көп бүкіл анау университеттің соңғы жылына дейінгі есептер бар да н иә иә мыңдаған задача ғой иә сөйтіп шетінен бастадым и оның несі бар решебнигі бар да ол иә yeah қытайша бір ә сөздері түсініксіз да бірақ енді есеп қой основной иә бүйтіп келеді да есеп икс тең деп жазады ана бір текст жазып қойған типа иксті былай ойлаймыз иксті ә -Ә. там мынаған теңестіреміз деген сияқты сөздер бар ғой ба. оны бүйтіп отырып логиканы қосып табасың да сөйтіп келесін есептеп көресің ана ананы қарап отырып шығарасың да қайталап иә иә е мынаны қойған екен ғой мынаны қойған екен ғой деген сияқтылар болады да сөйтіп қой, қой? сөйтіп дайындаласың ғой дайындаламын сөйтіп лимит пен интегралдан лимиттен ұмытпасам төрт жүз есеп шығардым ғой в үш күнде отырыпалып сол есеппен барам. Енді мені бірінші тақтаға шығарады ғой қайтадан ана прикол үшін шығарып беремін ғой е сен оқы сен біледі екенсің ғой дейді білеміз ғой деймін ғой үйреніжік қой десең е молдец ал мынаны шығаршы ал дейді да қиындау біреуін -біре. оны шығарып тастаймын дейді өйткені мен төрт есептің ішін төрт есеп тағы екі рет па қайталап шығарғанмын ғой өйткені жатталсын деп и соның ішіндегі есептерді, да анау иә шығарып тастаған есептерім ғой иә шығарып тастаймын шығарып тастаймын и анау маған бір фундамент берді да сол интегралный лимит оказывается мехматтағы основной бүкіл есеп сомен шығады екен да иә иә ол жаңағы механикада да сомен шығады екен жаңағыдай сапроматта да содан шығады екен бәрінде есеп формула соған келіп тіреледі екен да иә и соны мен жақсы меңгеріп алдым да фундамент мощный болды сосымен өтіп кеттің ғой сол төрт өткету... жылға жетті ғойс үш күндік <laughs> <1 жінде>, оқуым төрт жыл любой <laughs> жаңағы нелерге барсам экзамен бірдеңе болса ана үлкен болып тұрады ғой есеп иә yeah. сн біре біп қарасың да уже түсінесің да е мынаны шығарып алыпты ғой дейсің да аха уже ана әбден жатталып қалады да ана үш төрт жүз есеп шығарған кезде білмейсің ғой ана, ана екі ортада ойын білмейсің қытайша жазған басын білесің аяғын білесің екі ортасын өзің жалғап жібересің да мхм и сонымен экзаменде отырамын көшіргенде де бүйтіп бір ортасын көріп қаласың ғой ана есепті анамен байланыстырып жібересің ғой өзің құрастырып құрастырып соған теңестіресің да анадағы ортаға ше да и дальше уже оңай уже лимит интегралға келтіріп аласың да оны білесің дальше шығарып кетемін да сөйтіп өттім ғой талай неден мә красавчик Со сол андай бір кәдімгідей не болды красавчик бар ғой потенциал бар ғой потенциал потенциалы бар екенін сезінген кезде сразу таста <laughs> қойды сол момент қойдыңдар ғой болды любой уақыт андай кеттім мененді андай жаз компьютерде восстановить деген баса саламын любой аыдегн сияқты перезагрузка деген сияқты иә керек кезде баса саламын екі күн оқысам жетеді екен үш күн оқысам жетеді екен деген не қалыптасты да мм е молды онда біз мына керек деп сөйтіп жа бизнесқа кеттіңдер сөйтіп бастап келе жатырық ол кезде тоже ақша аздау и бір кезде туған сестренкам неде кореяда оқиды сонымен фейсбукпен сөйлесіп тұрамыз мхм с кенде facebookта отырамын бір нені жіберіп қалады қараймын көремін и айфонға ақша жинап жүрген пятый с болу керек по или сол уақытта ол средним бағасы қателеспем бір жүз отыз ба жүз мың тұрды сол бағасы доллармен сол мың долларға жуық болды сол тоғыз жүз тоқсан сондай ғой негізі бағасы всегда иә как всегда сол мың долларға жуық болды сол кезде доллар жүз отыз бес пе сондай болып жатқан кезде жүз жиырма сегіз и соған қызығамын и ақша жетпейді да бір сексен мың ба сондай жиналған щ жетпейді сөйтіп жүрген кезде ана нені көріп қаламын и ол жерде андай жазыған да калифорниядан прямой заказбен алдыруға болады бағасы ыыы мың доллар емес үш доллардан бір айфонның бағасы мхм одан кейін үшеу алсаң төртіншісі тегін нағыз андай алаяқтың формуласы ғой негізі өйткені ә. калифорниядағы apple сторға кірсең шығып жатқан жерінде тоғыз жүз доллармен шығып жатыр иә одан арзан болмайды одан арзан никак болмайды ғой бу болмаса да иә yeah. а анау новый деп сөйтіп видеосын түсіріп жібереді өйтеді үйті кореядан жоқ неден калифорниядан дейді просто ah. кореядан сол нені көріп қалған ғой иә yeah, yeah. иә е айфон объявление ғой короче объявление ә, ғой сондай yeah. иә и корпуған, айтад, и соны көріп қалған маған айтады и соған кіріп кетемін ғой зерттемеймін ғой анаарда ол енді ол жерден алған сабағым сол болады да любой нәрсеге любой бизнеске кіретін кезде четки анализ керек та а сен ойладың ғой алып мына жақта сатамын деп ойладым ғой мен уже маған жаңағы 300 доллар деген ол кезде примерно бір алпыс мың ба жетпіс мың ба сондайға айналып тұр ана жерде бағасы иә и менің ақшам жетіп тұр смео ғой иә иә сөйтемін да е мен үшеу заказ берсем біреуі тегін болады екен ғой даже ақшамды экономдап қалуға болады екен мен адам іздеймін ғой тағы да алайық деп адамдарды иә үш адам көндіремін ғой сөйтіп жүрсем үш адам тағы үш адам алып келген ғой әрқайсысы ше Одан пирамида жасап жүрсіздер ғой одан не керек кішігірм он бір ма он ба жоқ он екі телефонға заказ берем. төрт телефон тегін келу керек маған иә он телефон келе жатыр ғой в общем ақша салып жібергенмін жеті жүз бірдеңе мың ақша салып жібергенміз жанарға стипендияң он екі мың ол кезде еще ана ақша табылғанын айтамын Қақтан табылып отыр білмеймін да ана ше іздесең да иә yeah. <laughs> ана бір бизнес бастауға бір ақша керек дейсің ғой оказывается іздеу керек екен деіздеу ақша жоқ иә он екі мың ғой былай қарап тұрсаң енді өзіңнің айлық расходың ғой негізі үйден ақша қатты түспейді соған күн көресің иә он он бес мың жаңағыдай істеп жатқан кәсібіңнен түседі ол енді бастап келе жатқан кез ғой иә бір ары кетсе отыз мыңға көріп жүрген адамсың жеті жүз мың жіберіп тастағасың жеті жүз мың да күтесің бір аптада келеді жоқ екі аптада границада проблема болып отыр бір ол көрмегенсіздер тек телефонмен yeah. общение біреумен тек телефон иә и то оны ақымақпыз ғой бір немен жібергенбіз ғой уестерн юнионмен ше ана паспортқа mm -hmm. жібергенбіз ғой счет жоқ не жоқ. ешкім mm. таба алмайсың қай жақтың адамы екенін де білмейсің ғой онаны иә сөйтіп жіберіп олармен біраз қызық болған сөйтіп содан не керек екі ай ма жоқ телефон анда ана телефонға ақша беріп қойған кісілер күніге звондайды ғой саған звондайды сен ұйымдастырушысың иә ақша қайда телефон қайда ақша қайда телефон қайда деп стресске кіріп кеткенсің ғой ана бәрін қойып қойып ананы <рай> ана> іздегенсің содан не керек бір таныс жігіттерді шығып ыыы неде ана кісілер айтады да маған таможняда тұр ыыы типа қазақстанда сондай не бар екен уже сен бизнес мақсатында алып кіргізіпватрсың бұны пошлина тө пошлина төлеу керек екен тағы ақша жібер дейін ма пошлина <голос> үш мың доллар дейді да в общем азайтып азайтып в общем жүз елу мың төлеу керек дейді да анаған тағы ше е оны төлей алмаймын сосын бір кезде күмәнданасың ғой екі ай жоқ нәрсен ына бір не болу керек қой деп таможнядан адам іздейікші сол зат сол жақта жатыр ма деген сияқты ша иә сөйтемін да бәрін түсіндіріп айтып беремін ғой бір жігітке Ме болды менде ағам бар ғой дейді да айттым дейді хорошо әні айтамын міні айтамын бір апта өтеді сосын айтады жаңағыдай жүз елу мың берсең ана шешіп беремін деп жтыр ғой мыналар айтады жүз мың берсең шешіп беремін дейді елу мың да болсын пайда болып тұр ғой ол жерде сөйтемін де жаңағыдай ол кісілер бар деп айтып жатыр ма сонда бар екен деп иә yeah, бар екен көрдік он алты көрдіфо екен он алты айфон екен мендегі сөздің бәрін мен айтып бергенмін ғой ақымақпын ғой емое мынанша гигабайт мынанша гигабайт деп бәрін айтып бергенм ғой тура соны өзім айтып беріп отырдым мен сеніп қалғанмын оған с сол кісілерге ақшасын беремін ананы жүз мың ол кісілер жоқ жоқ сөйтсем иә ана кісі жаңағыдай бір енді военный нені жөнінде білмеймін мен жаңағы подполковник па бірдеңе в общем отпускіде қазір турцияда жүр екен дейді да екі ай демалады екен ол кісі екі айдан кейін келеді дейді екі ай күткенсің сентябрь болған ғой <laughs> аналарың күтіп атқанына төрт ай болған ғой уже уже айфонның жаңасы шығып қойған <laughs> ба уже не неғылып бара жатыр өзі? ғой уже үміт үзілді да ә? сосын ана кісілер не керек лақтырды алаяқ болып шықты ол кісілерді өзіміздің таныстар сол жоқ болып кетті оны іздедік таба алмадық деген сияқты болды ыыы енді іздейтін де уақыт болмады негізі өйткені мына кісілерге мен гарантия өзім болып тұрмын ғой иә өзім тауып бердім да ол кісілерге өзің ақша тауып бердің ба еще қарызданып өйтіп бүйтіп тауып беріп и басып жұмыс істеп бір жылда в общем жаптым ғой ана қарызды ше и андай сол кезде не болды алғашқы банкрот не nee, сезімін сол кезде алдым да и сол кезде ана қарызды бір жылдан кейін жапқан кезде айттым да в принципе косяктан шығуға болады екен ғой деген сияқты ша yeah, иә значит мен сонша ақша таба алады екенмін ғой бір жылдың ішінде yeah, менің потенциалым вообще мықты екен ғой жаңағы үш күндік сияқты болып алы <laughs> үш күндк иә <laughs> yeah, сөйтіп сонымен жігіттермен келісіп сонымен жаңағы компанияға серьезно кірісіп бастадым мхм әжептәуір уровеньге дейін көтерілдік айти саласында жұмыс жасадық үлкен үлкен проекттер жасадық сайт жазастар сайт мобильные приложение жаңағы программное обеспечение деген сияқты сөйтіп Ситу... кейінірек уже 2017-ге қарай өзіміздің проектті бастадық бір инвестордан ақша алып ол кісіден де көп ақша алып қойғанбыз ғой енді өзімізде қарамай <laughs> yeah, so, da... бұл жерде сіздер заказ жасап енді ойлап тұрсыздар ғой бір продукт өзіміз шығарайық, сөйтіп сатайық деген ой болды ол кезде ана деген хит болып да мхм бонусная система біз неге осындай жасай алмасқа бізде де сондай проект болсын дедік та бірақ біздің ойымызда проект тугиске ұқсады қазіргі данный момент тугистің проектісі сол бізде ойымызда болды бірақ ол кезде тугис тек карта болатын Жанады, жаңағыдай любой керек заведениеңді аласың ішін көресің отзывы телефон бәрі бар ғой бұрын сол нәрсе тугис тек карта болды да айтатын а бізде мынау идея болды тугиске біріктірсек тугистің картасына қоссақ осы нәрселер мощный болады деп ше yeah. иә и ол параллельно тугисте де болған екен бәрінде болған ғой сол yeah. моментте солай ой ойланған адамдардың көбісінде болғанда оны уже бастап кеткен тугистер жасаған и бізде жасамақшы болдық есептейміз жаңағы бір алпыс миллион керек алпыс миллионға инвестор табамыз ғой алпыс миллион теңге иә yeah. сол кездің курсымен еще екі мың он алтыншы ма әжептәуір қой ол yeah. кезде иә сөйтеміз да оны табамыз бастаймыз жасаймыз оказывается ең соңында не керек біз тек разработкаға кететін ақшаны есептеген екенбіз да мм негізі любой проекттің разработкасы ол он да Үм. оның 90 процентінде оның жаңағыдай продвижениесі продвижениесі бар оның контенті бар отыз қырық процент ше сосын жаңағыдай елу процент жаңа продвижениесі бар оның барлығы общий бюджеттен сонда біз он ақ процент получается оған алты жүз миллиондай салу керек та негізі в среднем иә yeah, yeah, yeah. л тугис сияқты проект болу үшін ше yeah, иә yeah, иә yeah. иә ал біз алпыс миллионған расчет жасаймыз бірақ алты жүз миллионның проектісіне обещание беріп қойғанбыз <laughs> сондай қылып жасап береміз алпыс миллионға енді ол инвестор болғаннан кейін доляға кіреді ғой иә yeah. сөйтеді уақытында андай енді тез тез бастайық деген сияқты өзімізге көп алып қойғанбыз уақытты ыыы ойлаған уақыттан екі есе аз уақытты айтқанбыз оған үлгере алмадық сондай проблемалар болды да бұл уже үшінші төртінші курс қой иә университеттің аяғы иә yeah, төртінші курс сол уақыттар ғой примерно сөйтіп в mm. общем ана проект провальный проект болды не керек инвесторға жұмыс жасадық бір жыл бесплатно бесплатно почти чтобы ана отработать ету үшін ну тоже ати саласында бір нәрсе істедіңіздер ғой айт саласында и основном не болды жаңағыдай ол кісі тендермен айналысатын кісі болды мхмтендер mm -hmm. ұтып беруге жаңағыдай сон содокументац документация сондай нәрсемен жұмыс істейміз ол жерде негізі андай ғой ы ә, консалтинг услуга бір процент та долядан мхм миллиард yeah, yeah. ол миллиардтың несіне қатысады сен оны ұтып бересің бір процент саған түседі уже әжептәуір ақша түседі да иә иә сөйтіп сөйтіп в общем ана қарызды примерно жабылды ау деген кезде ол кісімен келісіп тоқтаттық та мм бірақ сол уақытта уже балалар шаршады бір бірінен мм жан жаққа бөліндік та енді әркім өз бағытын іздеп кетті да сол кезде менің түсінігімде мынандай болды да айти деген нәрсе ыыы ә, ол бір сама собой бір зат емес мхм ол бір ұстап көре алмайсың ол жаңағыдай бір сайт мобильный приложение сондай да мхм ә, а мен андай бір немен айналысқым келді да бір кәсіп чтобы ыыы ұстап көретін мынау затпен айналысып жатырм мынау зат менікі деп ше иә сондай болды да бір ол зат оказывается саудада да бар екен да мхм сонымен қой мен саудаға көшемін деген не болды ниет болды сөйтіп жай жай саудаға көштім анада қалған жігіттер it да істей берген жігіттер де бар олар да жақсы проекттер жасап жатыр қазірүлкен жобаларда и саудаға кетіп қалғандар бар бір жігіт тендерға кетіп қалды полностью мысалы и да. олар да оны істепжатыр и құдайға шүкір енді жаман емес бағытымыз жақсы аллаға шүкір енді әуелі аллаға yeah. ғой не қылып жатқан себепші қылдырып адамдарды жіберіп неғыып енді тәрбиелеп отыр ғой былайша айтқан кезде иә yeah, иә yeah. көріп жастайынан көрдіп пе енді қазір соны көргеніме қуанамын да сондай банкрот болғаны ма мхм uh -huh, uh -huh. өйткені оказывается қазір любой проект оценка жасайтын кезде оның барлығы он ақ процент деп ойланасың да иә әлі көзге көрінбейтін 90% процент жұмысы бар оның әлі иә сол нәрселер біз қатты мән бермейміз да біз ана көзге көрінетін нәрсесін аламыз да артын жеңіл ойлап қаластын ойламаймыз ғой негізі Hmm. сол нәрселерге өзіміз басымыз бүтіп бетонға ұрылғаннан кейін барып түсіндік та бағанағы айтқандай ғой еще жеңіл құтылғансыздар ғой негізі елу алпыс миллион деген і қазіргі курспен алған кезде бір жүз елу екі жүз миллион теңге ғой негізі иә примерно сондай иә соған қадалғансыздар қадалған иә yeah. ол сіздерді сотқа беріп жіберуі мүмкін еді ол деген yeah, сіздерді не знаю там грубо говоря алайық деп айыптауы мүмкін еді ол деген кәдімгі уголовный статья ғой негізі мм hmm. ал бұл жерде сіздер жай бір жыл там грубо говоря бартерем жұмыс істеп құтылып тастағансыздар иә и бізге де андай возможность болды да біз үлкен үлкен проекттерді ұтып бердік та ол кісіге иә енді алланың мейірімі болып тұр ғой yeah. бұл жерде негізі былайынан yeah. бүйтіп сырт көзбен бүйтіп ба, алыстан басқа призмамен қарайты yeah. иә иә yeah. ал сол кезде біз анадай ана кісінің құлы сияқты болып істедік те иәсөйтіп жаман сезіндік оказывается бізге негізі мейірімі түсіп жатыр екен мм сол моментте өздеріңіз жаман сезіндіңіздер ғой иә оны негізі любой бір істің қайыры бар дейді ғой иә иә кейін түсіндім оказывается жаңағыдай ғой көп жамандықтың алдын алынған екен да наоборот сен сәл сол кезде кішіпейіл болуың арқылы тез құтылдың деген сияқты ғой иә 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 сондай нәрселер бар енді алатын сабақ өте көп қой негізі өмір деген өзім құдайға шүкір енді біреудің коучингіне бармасақ та әйтеуір <с құдайды> алла тағала жіберіп жатқан нелер мен мастер класстар толып жатыр дейсіз ғой толып жатыр ғой мхм мхм енді оны жаңағыдай ғой ыыы кейбір сабақты оны бүйтіп түсіну керек та мысалы мен жаңағы жеті жүз мың теңге төлеп айфонға қадалдым иә а адамға жаңағы сенбейтін адамға сразу бере салып деген сияқты ғой сол жердегі алған сабағымның құны жеті жүз мың теңге тұрды да супер супер ал кейінгі алған сабағым алты миллион алпыс миллион тұрған екен да мысалы м мхм сондай да кейбір сабақ солай қарауға болады дейсіз ғой мba сатып алдыңыз ғой алпыс миллион иә сондай да бүйті бден нәрсең нәрсеңді сен мына үйрендің да өмірде и ол жерде знаете анау ыыы ә, сабақтан кәдімгі оқып кітаптан оқығаннан эффектісі өте мықты ғой өйткені сіздің тула бойыңыздан өтті де ол әрбір әрбір нервный клеткаңызды дірілдетіп жыбырлатып иә уайымдатқызып түнде ұйықтатқызбай ол ұмытылмайтын сабақ та иә ол қалып қалады екен да одан кейін еще иә иә сондай сабағынан бүйтіп қарасаң наоборот болғанына қуанады екенсің да ондай нәрселердің ше иә а, біз сол моментте қиналамыз ғой жаман қатты не болып кетті деп алла тағала мені ұмытып кетті ма деген сияқтыы мм н ешкімге керек емеспін ба деген сияқты не болып кетті мынау деп кейіннен қарасаң еще жеңіл құтылғанына мен қазір сіз жеңіл құтылғаныңызға қуанып отырмын негізі бар ғой <смас> <Шоза> өйткені <смас> қиын болуы да мүмкін еді да ол жерде yeah. бағанағы телефон мәселесінде тура сол адамдар егер ашуланса барып сізді алаяқтыққа жазып жіберсе ол қиын да ол жерде құтылу м hmm. там легко не отделаешься Yeah, ол кезде де ана кісілерге таныстарым енді бізде колледжде андай ғой ә, жалпы бұрыннан қалып нәрсе жағдай жақсылар оқиды деген сияқты сондай бір не бар ғой бір понятие бар ғой мхм реально негізі сондай ғой негізі былай қарасаң да достарың бәрі жағдайы жақсы кісілер ғой негізі өзім қарапайым семьядан шыққанмын бірақ мхм колледждегі жаңағыдай группаластарым араласатын достарым бәрі жағдайы жақсы отбасынан шыққан да иә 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 и оларға в қарызға бере қиын болмады мхм солардың арқасында мен қарызға ала тұрдым да ана кісілерге моментально қайтарып бердім мхм бірақ жұмыс деген ақшамнан достарыма қайтардым да асықпай мхм мхм өйткені ана кісілер ыыы ә, андай болды ғой мен үш адам айтқам олар басқа үш адам айтқан да иә иә yeah. получается соңғы бер, ақшаны берген адам мен алған адам бір бірін танымайды да mm. мм екі ортада посредник бар а ол кісі қатты ұялады ар жақтан да ұялады менен сұрауға да ұялады да бер mm. біліп тұр да ситуацияны иә yeah. иә Ол папа да папада еткісі келмейді маған да қатты болсын деп айтпайды сөйтіп жүр жүр уже қиналып кетті да ол кісі де екі ортада Қазір кәсібіңіз туралы айтып берсеңіз қазір біз ә, инструмент саласындамыз ыыы аренда ә, электроинструмент одан кейін жаңа жалға беру ғой жалпы иә yeah, yeah, yeah. жалпы прокат центр деген не вольт стор центр проката деп өзіміз не аламыз мхм етіп қазір основном инструменттен бастағанбыз қазір уже көп нәрселер қосып отыр даже простой нәрселер жаңағы үйдегі мынандай столдар қонаққа қоятын көрпешелер деген сияқты қазан ошақ деген сияқты қазір пикникке в общем сұраныста бар затты мхм ә, халыққа арзан бағада ұсыну ғо в общем біздің сол бағытта жұмыс жасап ватырыз қазір мхм енді қазір уже тенденция сондай болып бара адамдар көп нәрсеге ақшасын құртқысы келмейді уже былайша айтқанда ыыы mb несін кішігірім өтіп қойған да негізі өмірден қазір уже студенттер де жастар да адамдар да уже интернет тез дамығаннан кейін олардың да даму процессі тез болып кеткен ғой мхм мхм шетелдік көру оңай америкамен сөйлесу оңай иә yeah. батыс әдебиеттерін оқу да оңай уже иә yeah. ашылған ғой халықтың негізі иә yeah. көбісі жаңағыдай инструмент мысалы ремонт жасайды бес жылда бір жасайтын ремонтқа бір перфоратор сатып алып не істеймін дейді да yeah. иә иә бір отбойник керек болса ол инструменттің аты бір инструмент ол сол жерге қатты керек бірақ оның жалпы ремонт процесінің өзінде иә yeah. ол максимум екі ақ сағат үш ақ сағатқа керек инструмент та ал оның құны ремонттың бір үштен бірін алады да жаңағы неге мхм mm -hmm. стройматериалға құртатын ақшаны ше иә иә оны лучше арендаға ала салған әлдеқайда тиімді yeah. адамдарға мхм mm мхм -hmm. mm -hmm. соны ұсынамыз адамдарға и олар қуана қуана қабылдайды ғой негізі бұл нәрсені мхм соның арқасында оларға ы ә, ақшасын экономдауға көмектесесің өйткені ол зат балконда жатпайды әшейін керек емес болып или сарайда біреу алып yeah. кетеді сонымен жоғалып кетеді деген иә yeah, любой yeah, yeah. адамда сондай тема пәленше бед че то қайтармады деген сияқты болады сосын ол айтады мә мен қайтарып едім ғой деген сияқты иә иә үсінш талайзатымыз да кезінде жоғалған өзіміздің сондай <coughs> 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 и одан кейін қазір уже астанада көп байқаймыз не көп жаңа салынып үйлер көп иә yeah, иә yeah. новоселье көп деген сияқты он. бәрінде қонақ бар қазақ болғаннан кейін қонағы бітпейді иә yeah. соған осы ә, наурызда біз не қосқанбыз столдар жер стол деген mm -hmm. жиналады чемодан болып жиналады мхм mm -hmm. тасу оңай транспортировкасы мхм mm -hmm. барғанда құрастырып беріледі м қонақты күтесіз қайтадан жинап қоясыз да и осыны арзан бағада ұсындық наурызды жақсы өтті сұраныс бар екен ғой дедік те сол саланы дамыттық та мхм уже көрпе жаңағыдай қазан ошақ деген сияқты жай жай қос өйткені елдер пикникке мангал сұрайды деген сияқты иә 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 жай жай қосылып жатыр да ол нәрселер мхм всегда даму үстіндеміз жаңағыдай халықтың не сұрайды соны ұсынып отырық ұсынып ватырық енді бұл нәрсе енді біраз уақытқа дейін тоқтамайды деп ойлаймын өйткені мхм экономика сондай жасыл экономика ауысып отыр ғой негізі иә шейринг әр нәрсені бөлісіп жасау одан кейін керек емес затқа ақша құртқысы келмейді адамдар уже иә иә уже салыстырады көп нәрсені сол mm -hmm. жағынан біз жаңағыдай бір трендтегі бір сала болып тұр <laughs> Өзі ә, жыл. да қазір супер супер қанша жыл болды айналысып жатқаныңызға негізі біраз жыл сияқты болып көрінеді сөйтіп өзім өткенде отырып ойланып сөйтсем мен карантинде бастаған екенмін жиырмасыншы жылы жиырмасыншы жылы бастағанбыз ыыы қазір уже жиырма екінші жыл екі жылдан енді асыпты да мхм бірақ енді істеп жатқан андай біз нөлден бастадық мхм бұл бизнесті тоже өйткені карантинде ақшамыз бітті ноль болды мхм соңғы елу төрт мыңға екі инструмент ломбардтан алған сөйтіп бастадық та мм Қыз. сөйтіп сонымен жай жай дамыды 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 енді каждый тасын өзің қаладың да былайша айтқан кезде үй болатын болса бір бизнес каждый тасын өзің қалағаннан кейін ана әр тасты қалау оны қай жерден алу процесінің барлығы андай бір өзің барып жүгіріп іздеп алғаннан кейін ол ұзақ болып көрінеді екен да бір жиырма жыл сияқты болып көрінеді де демалы айналысып келе жатқан сияқты болып сезнесің да кейде өзіңді мм өткенде бір отырып анализ жасасам сондай екен бір екі ақ жыл уақыт өткен екен ен аллаға шүкір жақсы қазір үлкен обороттарға көтеріліп отыр жай жай ыыы жалпы осы қалада қазір бір точкаденміз мхм доставка жұмыс жасайды мхм мхм адамдарға үйінде отырып заказ бере береді аппарат үйіне апарып договор толтырып береді сол жерде мхм без залога самый главный м hmm. адамдарға өте тиімді да иә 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 тек суточный жаңағы күндік арендасын төлейді болды сандарға келетін болсақ Қа, қанша миллион теңгенің оборудованиесі бар бір енді, қазір сізде енді точно бүйтіп қазір айта алмаймын бірақ плюс жиырма миллион ғой плюс минус жиырма миллион теңгенің оборудованиесі бар бар иә сол жерде айлық ә, кіріс және табыс ә, негізі табыс кірісті айтайық мхм кіріс бір төрт төрт жарым миллион ғой мхм мхм енді қазір сезон басталып келе жатыр ол уже өсе береді да мхм жалпы негізі өзінің расходтары да бар бұл жақта енді иә ол оборудование ескіреді жаңадан жаңартып тұру керек амортизация деген нәрсе бар, иә иә одан кейін ыы бір адам айналыса алмайды мхм сотрудниктерді көбейтесіз мхм одан кейін бір жаңағыдай сапалы мамандар керек болады иә yeah, соларғажүіі yeah, уже сотрудниктерді уже либо оқытасыз дамытасыз либо сәл қымбатырақ ақшаға дамығанын аласыз да уже иә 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 уақыт, уақыт yeah, yeah. сізде сондай сотрудниктер бар ма ғырс? қазір солай жұмыс жасап келе жатырмз hmm. дамығандарын алып деген сияқты одан уже получается расход та өседі да одан иә иә бірақ ол нәрсе сразу әсер етеді екен жұмысқа да жұмысқа әсер етеді ол уже мхм осы бизнесқа келген туралы историяңызды бір рет әңгіме жасап едік қой ыыы ә, кішкентай кезіміздегі біздің өзіміз ә, жақсы көрген нәрсемізбен байланыс ыы ә. сіз енді жалпы істеген нәрсеңіз көп қой ә, Баған бағана айтидан бастап тағы да көп арасында қазір уақыт қалып жатса айта жатамыз бірақ сол туралы бір қысқа айтып жалпы негізі ұ, біз ұ өзіміздің қалауымызды негізі тыңдамаймыз ғой көп уақытша өзіміз ішкі дауысымызды иә ішкі дауыспен отырып сөйлеспейміз да негізі мхм основном проблема сол жерден басталған негізі мхм бірақ енді оны проблема деп көрмесеңіз ол жабылып қалды дальше өмір сүріп кете бересіз андай колледжге түсу себебім банкісі мхм не үшін себебі әкең сенің бухгалтер болғаныңды қалаған мхм негізі өткенде бір кісілер айтып жатыр тоже колледжде жүрген кезде ғой айтады да банк ісіндегілердің ата аналары плюс қырық плюс елу дейді да мм маркетинг пен менеджменттегінің ата аналары плюс отыз до елу дейді да сол арада действительно солай екен да сол кезде екен. мм өйткені ол мамандықты жаңа жастар біледі да yeah. иә жас ата аналар біледі береді маркетинг деген не ол дейді да иә yeah. рекламщиксің ба не деген сияқты сөй, yeah, yeah. болмайды ол жұмыс емес қой деп ше бухгалтер боласың банкир боласың бухгалтер дұрыс банкир болсаң сен екеуінде де істей аласың деген сияқты банкитаың неде yeah. де істей аласың деген сияқты сөйтіп бірінші алғашқы үлкен қадамымыз ата анамыздың таңдауымен кетті иә yeah. екінші қадам ортамыздың таңдауымен жаңағыдай мынау универге түсіп грантқа түсе алмай г түсіп кету қызылға дипломға бітіріп алып жұмыссыз жүр деп айтпасын деген сияқты сондай қорқыныштан түсіп кеттік та грантқа негізі грант болса болды деп сөйтіп сөйтіп ана қателесіп сөйтіп жүріп өзімізге тыңдауға уақыт бөлмегенбіз ғой негізі мхм ең соңында енді осы кәсіпке келдік бірнеше кәсіп жасадық иә оны Са, it айтидан бастадық сосын етті саттық ет саттыңыз иә yeah, одан кейін ө, көбелек саттық жаңа айтып өткен тірі көбелектер көбелек сатып жүрсіз <laughs> сосын бір де... біріне еш қатысы жоқ нәрселер ғой сосын детский киім саттық әні тағы а сөйтіп сөйтіп қазір инструментке келдік та Үм. инструментті сатып бастағанбыз басында кейінірек уже арендаға ауыстық мм енді бұл жерде инструментке келген кезде прям андай айтады ғой дейді ғой мм сондай бір сезім болды да прям ше осы келесі сұрағым еді негізі кайфуете деп бизнес жасау оңай болып кетті мм басқаларда қиын болды процесстер бірақ мына жақта оңай мм тура осыны басқаға салайын десең келмейді да формула мм өйткені мына жерде сен ішіңдегі бірдеңе бар да мхм и оказывается бүйтіп қараймын енді өзім үйлендік не қылдық ыыы балалы болып отырық үлкен ұлыма қарасам уже үшке келіп қалған инструментке қатты қызығады да бір дірель ли шупа беріп жатса и мына жақта он мықты ойыншық әкеліп қойды новый упаковкамен әкеліп қойсаң да оны ашпайды ана анамен ойнайды да бірінші қарап отырамын да де кішкентай кезде сондай едім ғой деймін оказывается мен кішкентай кезімде мхм үйдегілере қорқасың ғой енді әкеңе неге айтуға біз жаңағый не қылатынбыз үйден шығып кетсе телевизорды сразу ашып көретінмін ішінде не бар ана каналдар ауысқанда жылжып кетеді ғой иә yeah. ойлайтын ә... қайда кетіп жатыр сол қайда кетіп жатыр значит телевизордың артын ашып қойсам мына жақтан хабар көре береді мен т елеарна көремін деп ше <laughs> артына кетіп қалды ғой <laughs> <laughs> телевизордың эффекті былай кететін ғой иә yeah, yeah. иә артында деп ойлайтынмын иә yeah. ашып көремін жоқ та ол жақта сошін қараймын ана жаңағы структурасына қарайсың ғой жаңағы мына жақта плата тұрады мына жақта мынандай дәу бүйтіп қалған бірдеңе тұрады телескоп мынаның бәрі қай жақта қай жаққа кетіп жатыр дейсің да былай қарасаң көрініп тұр былай қарасаң жоқ деген сияқты mm. жа, сұрақтар пайда болды да mm -hmm. жа, сөйтіпм жай сол решенияларын енді үлкен адамдардан сұрауға ұяласың әке шешеңнен ұрыс естиймін ба деп қорқасың ғой негізі ұяласың емес қорқасың иә иә дұрыс айтасың қорқу көбінесе иә нең бар содан үйде деп ешкім жоқ та ана бір тойға құдай тамаққа бірдеңе кетіп қалған кезде білесің екі сағат уақытың бар дереу дереу аш отвертка пласкокос балға дайындап қоясың алдын ала сразу миссия невыполнима иә есікті жабасың жүгіресің ғой анан банкті танайтындар сияқты ше сөйтіп барып жаңағы телевизорды шаштық холодильник шаштық ыыы стиралка шаштық DVD шаштық видик шаштық пульттерді шаштық қалай жинадық ойыншықтарды шаштық маған новый ойыншық әкеліп берсе сразу бірінші ақтарып тастаймын ғой хотя бы бес минут ойнашы е деп соны аш деп ешкім айтпайды ғой сізді іштен келіп тұр да ол иә кішкентай баланың ашпа деп ашпа деп айтады ұ уже кейін ойыншық алып болды уже ашып тастай беремін да қайтадан жинай алмай қалады менен кейінше ешкім мхқай қай жерде тұрғанын білмейді шашып тастаймын ғой моторын шашып тастаймын ғой мсөйп сондай болатын сол кейін шықты ғой сол сол нәрсе оказывается іштегі сол қызығушылық ыыы бүйтіп неден басталады екен да сол нәрсені егер бала күніңнен егер бүйтіп қадағалайтын болсаң соған бүйтіп анализ жасап отыратын болсаң сол бағытта жұмыс жасасаң бұл кәсіпке жалпы кәсіпте қанша табатың негізі маңызды емес қой негізі өмірде өз орның тапқан маңызды ғой негізі он таба алмай қанша адам кетіп жатыр да ба? біреулер елуге келіп тауып жатыр соны хотя бы бір отызға келгенде тапқаныңа қуанасың да бірақ енді өкініш болады ол жаңағыдай неге ерте таппадым деп ше неге жиырма жасымда мен уже осы кәсіпті жасай алатын менде потенциал болған ғой неге оны қолданбадым деген сияқты сұрақ болады да енді балаңа келгенде уже ойлайсың бұл баланы басқаша тәрбиелеу керек мхм потенциалын көріп тұрсың сол бағытта ғана жұмыс жасау керек иә yeah. мысалы мен орысшаға жоқпын да вообще ауылда екі алатынмын орысшада и мен қалаға ауысып келдік тек орысша неге беретін жаңағыдай репетиторствоға ше мм бүкіл ақшаны соға тапқанын беретін үйдегілер соға беріп ндай бірақ дым шықпады анада ол кірмейтін құлаққа кірмейді да қанша айтсаң да ше ал бір есеп бірдеңені көрсетсе оңай шығарамын жаңағыдай бір біреу і бұзып жатқанын сыртынан көріп қалсам тура соны қайталап бұзып қайталап жинай аламын сондай нәрсе бар екен да бір қабілет қой былайша айтқанда алладан берген мхм и сол бағытта жұмыс жасау керек екен да и қазір сол бағытқа түскеніме қатты қуанамын да м анау нағыз менің нем екен ғой деп ше мен жүретін ардына екен ғой деп мхм мхм яғни күндегі барған жұмысыңыз ол жұмыс емес уже ләззат аласың да иә уже қанша жыл болды жұмыс істемейтін адам сияқты сезінемін бар ғой иә иә рахат та бүйтіп свободныо хоббимен айналысып жүрген адам сияқты хобби сияқты иә хоббиіңіз уже табыс алып келіп жатыр да иә иә менде де тура сондай жағдай ақша табу қызық емес уже осы ыыы сіз білесіз ба осы ақша мәселесі және өзіңнің призваниеңді табу деген ммм кейбір әлі о ол дәрежеге деп айтайықшы енді ондай неге жетпеген адамдарға бәрібір түсініксіз болып естіледі өйткені жас адам енді бизнес жасап келе жатқан бәрібір ақшаға қызығады бағана енді әдейі ақша жайлы сұрап жатырмын да қанша ақша табасыз деп өйткені бәрібір ақша қызығады бірақ бір уақыт бір мәселе келеді екенсің бір дәрежеге келеді екенсің ыыы өзіңнің жұмыс продукт сүйіп жасаған кезде бағанағы сізде электроинструмент менде мысалы автокөлік саласы ақша жағы өзімен өзі растет мм иә сен бір жұмыс істеп жатсың бір сүйікті жұмысың ол сүйікті болғандықтан ол аз да көпте болып көрінбейді саған иә қанша көп болса да ол бәрібір жасай бересің қызық емес иә ақша жағы өзі өсе береді ну как то вот осындай бір қызық не е, мәселе осы ә, подкасты бастамас бұрын бір қызыға әңгіме айтып бердіңіз да ә, өте қиналған ә, жағдай кезіңіз ә, ақша жоқ үйленгенсіз күніне екі жүз теңгеге тамақ жеп иә сондай бір жағдай болды сол туралы қысқа айтып беріңіз өйткені мм мына бизнес успешный успех туралы айтқан кезде бәрі керемет сияқты болып көрінеді бекграунд көрінбейді ғой иә астындағы мынау айсберг көрінбейді ғой соны кішкене айтып кетсеңіз жаңағы алпыс миллионнан басталды ғой негізі әңгіменің бәрі сол қарыз болдық үйттік бүйттік соны кісімен тоқтаттық нені кәсіпте жоқ уже істеп жатқан басқа салаға ауысу керек достарымызбен де бөлініп кеттік уже партнер емеспіз уже ыыы кейбір жігіттерге көңілің қалды кейбір нәрселерді андай уже қолыңнан келмеген соң уже басың салбырап қалады да негізі мхм сондай болып кетті өз өзіңді бір тастап қоятын момент болды да мхм и о үйленгем екі мың он сегізде ғой уже күзі ма сондай сөйтіп сол кезде қатты қиналдым төрт жыл бұрын екен ғой примерно мхм ақша деген нөл вообще студентсіз ғой әлі иә жоқ уже ыыы ө бакалавр бітіріп магистратураны бітіріп алғансың ғой <coughs> <coughs> уже сөйтіп уже жұмысқа кірісіп сөйтіп жүрген кезің ғой кәсіпкер болып жүрген кезің ғой өзінше болып қадалып қалған кезің ғой мхм <coughs> и сонымен ап, уже бәрі бітті жұмыс жоқ новый нәрсе бастау керек та уже м айти саласынан кеттім деп шешім қабылдап қойғансыз ә қабылдап қойғанмын бірақ таныстарым бәрі біледі мені айтиде екенімін и бәрі біледі сенің қолыңнан дым келмейді уже проекттерді біледі істей алмағанымызды ана кісіге қарыз болып бір жыл жұмыс істегенімізді біледі мм уже былайша айтқан кезде алматы мен үшін на тар болды да та. мм таныс адам өте көпбір бәрі жаңағыдай бәрі сіздің сәтсіздік историяңызды біліп алған секілді біліп алған иә блкісімен жұмыс істемей ақ қояйық деген сияқты ғой бұлар все равно нормально проект жасай алмайды деген сияқты ма сондай бір нелер болды да мхм и сонымен жұмыс істеу қиын болды сәл сөйтіп жүрген кезде ақша жоқ ештеңе жоқ дым жоқ үйленіп алғансың әйелім келеді да айтады ғой екі теңге берші не үшін десем ужин пісірейін деп едім соған бір картошка бір пияз жаңағыдай бір не алайық дейді да бір нан алайық дейді да мм содан бірдеңе істеймін дейді де екі жүз теңгемен екі мың бір жиырма жыл бұрынғы айнамыс та еще екі жүз теңге деген примерно жиырма мың ғой деп айтатын иә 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 екі жүз теңге қазіргі бір үш жүз теңге шығар ол сондай да сол кезде жаман жүрегім ауырып кетті үйдесіз ғой үйде жатырсыз депрессияа үйде депрессияда бірақ үйде ыыы ә, арендаға алып алғанбыз и жаныма студент інімді алып алғанмын чтобы бөлісіп төлеу үшін де аренданы мм ақша жоқ қой сөйе бірақ оның стипендиясы бар он екі мың ба он бес мың ба сол шама и соның стипендиясына біз жабысып сонымен күн көрдік та анада біраз уақыт мм и ол жаңағыдай екі жүз теңгеден күнде беріп тұрады бізге тамақ аламыз нан аламыз сондай да артық ештеңе жемейсің жесең де бір бір штуктан жейсің сондай да Бірақ өрті, бір огурцы бір помидор да қатты қиналдым бірақ сол уақытта енді негізі адамға поддержка керек қой негізі ше поддержка адам екі нәрседен табады ғой біреуі орта поддержка болады ол жаңағы әйелі семьясы ағайыны бауыры достары ғы. екінші жақ ол адам іштен табады да ана өткенде бір оқиға есіме түсіп кетті оқиға деген әңгіме ғой омар ибн ал сахабамыз айтады да көп нәрселер келтіреді соның ішінде бір несі достықтан да маңызды нәрсе бар екен дейді ол үндемеу дейді оның несін кейін түсіндім да адам үндемесе ол өз өзімен сөйлесі, сөйлесіп сөйлесіп алланы табады екен да алламен дос болу адаммен дос болу әлді әлдеқайда выгодно да сол нәрсе да енді маған сол уақытта алламен дос болу моменті бұйырмады да өз өзіммен сөйлесе алмадым бірақ жаңағыдай жұбайым маған поддержка жасады да жоқ сен бұрын да жасағансың әлі де жасай аласың мм сен жаңағыдай өмірлік нең кәсіпкерлік па сен кәсіпкерлік қолыңнан келеді деп сенді да мхм ана сенгеннен кейін үйде жата алмайсың ғой шығып кеттің далада жүресің паркте ар жақта жүресің жүресің бірақ шаршайсың ми ойланып шаршап қаласың да не істеймін не істеймін деп өз жеп жеп біттің сол кезде ненің қасында тұрамыз казгудың қасында не бар весновка деген өзен бар мхм соның бойында жүремін демалып жүр есентайға барайыншы көрейінші деп барамын алдым есентайға кірген кезде екінші этажда меломан деген бар жаңағы не кітап сататын дүкен мх сол көзіме сразу түсті да не ойыма келді қуаныш шомбай ағаларымыздың бұрын әңгімесінен еститінмін тоже осындай ситуация болған ол кісілерде де қиналған кезде меломаннан кітап оқыған да тегін оқуға болады деп е, содан ол кісілер айтатын рахметім ретінде кітап сол жақтан алып тұрамын деп ше ммдеп пысқырмайтынмын ол кісінің әңгімесі не әңгіме деп ше ондай да бола ма деп ше м былайша айтқан кезде андай понтоваться етіп жатыр дейді да былай жалпақ тілмен айтқанда иә сөйтіп қабылдайтынмын оны ше бірақ өзіме сол ситуацияға түскен кезде жаңа меломанға барам отырамын сөйтіп жүремін де бір кітаптарды көре бастаймын да қызық магия утра тағы бір екі үш кітап сөйтіп ішінен ең қызық кітапты аламын керек ау дегенше ситуациядан қазір шығады ау деп отырамын енді жұмысым жоқ кешке дейін оқимын тек қажеттіліктерімді өтеп келемін да барып келіп мхм кешкі сағат сегізде жабылады мен шығамын соңғы азанда онда ашылаы мен кіремін ғой бірінші yeah, библиотека болыпты ғойсо иә күнде барып жүрдім бір екі апта ма тоқтамай бардым мхм екі аптада мен өмірім бойы қанша кітап оқыдым содан қанша есе көп кітап оқыдым ана жерде мм кейбір күндері екі кітап бітіріп жатырдым кейбір күндері бір кітап бітіріп отырдым да мм ол жерде ана ликуниң өмірбаянын да бітіріп тастағансо мынандай бір бес жүз алты жүз өтті кітапты да мм сондай и сол кітаптарды оқып оқып уже түсінесің да кішкене ана мимен уже контакт бола бастады да кішкене мм сен басқа адамсың ғой деген сияқты негізі жаратушың бар ол сені босқа жаратпайды деген сияқты уже сондай ойлар келе бастады идеялар келе бастады содан не керек бір екі аптадан кейін соңғы бір кітапты оқып шығамын ол по моему заран кітабы ғой по моему мхм соны оқып шығамын да үйге бара жатырмын обедке ма бара жатырмын үйге жаяу арасы бір он минуттық па жер бара кезде ойыма түседі ғой бұрын мен осының алдындағы кәсібім көбелек сатқанмын тірі көбелектер мх соның бүкіл оборудованиесі менде жатыр да бірақ фокус жоғалып кеткен ол нәрседен иә yeah. соған фокусымды да бұрамын и ойыма түседі неге бұны ақыры өзім айналыспаймын готовый бизнес идея қылып сатпаймын бұны деп иә yeah. сөйтемін да аламын да рекламасын жасаймын площадка сол уақытта маркет бірдеңе болады окс па сол біреуіне қоямын бір миллион деп қоямын да адамдар келіседі ғой ананы келіп көріп қызығып ше прикен сол келістік бағасына өтіп кетеді бағасын ә, ғой жеті жүз мың ба сегіз жүз сондай бағасын ұмытып тұрмын и ой келеді ә, мен бір сделкадан жеті жүз мың таба алатын адам екенмін ғой деп ше мхм уже самооценка түсіп кеткен ғой алдын мм сразу көтерілді ғой бұрынғыдан да жоғарыға келді да ғой тура сол болды иә деп аллаға шүкір деп сол қайтадан бастау берді ғой бір дух берді да керемет адамдар негізі духтан сынып қалады ғой иә сол нәрседен енді қазір енді аллаға шүкір жағдайымыз жақсы жаман емес енді любой уақыт меламанның қасынан өтіп жатсам рахметім ретінде кітап аламын да ол жақтан бұрын қуаныш ағамызға күліп жүретін өзіміз сондай болдық мм и ол андай да бір рахмет деген от души рахмет та анау yeah. сенің осы жағдайға келуіңе әуел алла екінші сол кітаптар себеп болды да mm -hmm. кітап негізі бір не ғой бір адамның өмірі ғой негізі өмірлік қателіктері иә yeah. соны алып түсінесің оқисың деген сияқты сол нәрсенің бәрін өзіңнің бойыңа сіңіресің да соның опыты уже миыңда как шаблон ретінде дайын тұрады да сол көп кітаптар возможность берді соның арқасында қазір енді құдайға шүкір кітап көп оқимыз иә аламыз тек сондай болып отыр да керемет керемет өте әсерлі история негізі сіздің өзіңізге бір қарапайым болып көрінуі мүмкін бірақ сырт сырт көзге естігенге өте әсерлі енді біздің колледждің студенттеріне және түлектерге айтар бір өзіңіздің советіңіз болса енді совет дегенде біз енді бір көпті асарын асап жасарын жасап тастаған кісі емеспіз енді қолдан келгенше айтайық негізі ең басты нәрсе оқуды тоқтатпау жоғары оқуға түсу ол сен кәсіп болсын жаңағыдай біреуге барып ағама жұмыс істеймін десең де өйткені жоғарғы ортаның беретін білімі басқа да олар жанадай ә, ә, жаңағыдай саған дипломмен жаңағыдай бір профессия бере алмауы мүмкін бірақ өмірлік сабақ береді білім береді сол жағынан өте маңызды ертең просто ол сабақты өте қымбат ақшаға сатып аласың да мхм жаңағыдай каждый болған банкротың каждый бір жасаған қателігің ол бір сабақ қылып алатын болсаң жаңағы мен бір алғашқы сабағым жеті жүз мың тұрса екінші сабағым алпыс миллион тұрды да yeah. иә сол сияқты да ол да уже сондай сабақты өмірден алмай ал универден алатын болсаң оны қателесу оңай да иә yeah, иә yeah, иә yeah. кешірім болады деген сияқты иә yeah. бір айтқанымдай сол жаңағыдай білімін да, жалғастырсын сосын екінші нәрсе оқуды тоқтатпау керек қой мм қай салада болса қайда болмасаң да не істеп жүрмесең де ештеңе істемесең де оқу керек қой сол нәрсе сені алып шығатын нәрсе де мм енді бұның барлығы андай ғой енді формула ғой жаңағыдай күн шығады күн батады жаңағыдай обед болады деген сияқты сондай формула да бірақ бұның бәрін күнді атырып батырып жатқан нәрсені де ойлану керек та мм бұның астында бір несі бар себебі бар жаратушысы бар иә енді әуелі алла Әуі аллаға тәуекел етпей ол нәрсені жасай алмайсың все равно иә yeah. иә алғашқы нәрселер сол да қадам екінші соған сай әрекет жасау керек та да? мхм mm осы -hmm. екі mm нәрсе -hmm. негізі любой нәрсеге көмектеседі деп ойлаймын керемет сосын әрбір қателіктен бір нені көруге тырысу керек та позитивті көруге ше бұл mm -hmm. қателік не үшін болды и бұдан қандай сабақ аламын деп ше мхм mm -hmm. mm -hmm. сол сол кезде жаңағыдай қателікке қатты не қылмайсың да жаңағы де айтып отырмын жаңағы жеті жү мың алтыи алпыс миллион деген сияқты ол қателіктер сол кезде маған қиын болды да оны түсінбедім қазір уже ақыл тоқтатып қарасаң артқы өміріңе қарасаң ол нәрселер жаңағыдай күшті сабақ болған да мм супер көп жерден ала алмайтын сабақ та ол нәрсе иә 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 сол сіздің сабағыңызды енді біз бүгін подкастта кішкене yeah. айтуға тырыстық хотя бы ыы ә, информированный болайық осындай қателіктерді жасамайық неше түрлі алаяқтарға айфонды үш жүз долларға сататындарға сенбейік төртінші айфонды бесплатно беремін десе значт алайық деген секілді Еткені шын табыс ол ұзақ ұзақ жолмен ауыр еңбекпен ең келеді. келеді Табыс, табыс ең келеді табыс еңбекпен келеді соған көз жетті жақсылап одан кейін жаңағыдай ғой негізі біреулер біреудің қателігінен үйренеді да иә сондай кісілерге может пайдамыз тиіп қалар иә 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 ал енді біз сияқты кісілер болса енді олар өздері барып сол қателеседі айфон сатып алады иә барып үйренеді сөйтіп барып та ол да бір үйренудің жолы көп рахмет уақытыңыз бөліп келгеніңізге кәсібіңізге береке берсін маншаалла сіздерге де жалпы барлық тыңдармандарға көрермендерге ыыы сол айтарым сол жаңағыдай мхм осындай пайдалы контенттермен осындай нелерді көбірек тыңдасын жақсы бағытта өссін дамысын даму тоқтатпау керек иә yeah. сол жалпы енді алда тағы бөлісе жатармыз иә yeah, әлі талай шығып хабарласса да болады егер сұрақтар болып жатса мхм онда сіздің жеке инстаграм бар ғой иә бар иә инстаграмды жазып қоямыз сол жаққа қарай егер сұрақтар болса жазуға рұқсат дейсіз ғой yeah, иә иә yeah, рұқсат ашықпыз ғой любой неге керемет рахмет онда бүгінге тамы келесі подкастта кездескенше жақсы